Президент жанындағы әдебиет және өнер жөніндегі ұлттық кеңес жаңа әлеуметтік мәдени орта құру саясатына жетекшілік ететін болады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте мәжіліс депутаты Мұрат Ахмадиев хабарлады. Оның сөзінше, мәдени саясатты жүзеге асыруда ақыл кеңес беретін құрылым ретінде президент жанындағы аталмыш комиссияның әлеуеті зор. Жалпы алғанда, мәдениет және спорт министрі ұсынған мәдени саясат тұжырымдамасы қазақстандықтардың ортақ ділін қалыптастыруға бағытталған. Осындай эпостардың жүз қадамда да, бес институционалдық реформада да көтеріліп отырған бұл бір текті біздің мәдениетіміз. Бұл тұрғыдан келгенде қазақтың байырғы, баянды, осынша ғасырдан ғасырға келе жатқан мәдениеті бұл бүкіл қазақстандықтарды біріктіруге болатын мәдениет. Яғни біздің қазақ мәдениеті, ғасырдан ғасырға келген мәдениет топтастыруға, біріктіруге жарайтын мәдениет.